Қазақстанда әрбір екінші адам өзін-өзі емдейді, ал әрбір бесінші адам дәрі-дәрмекті қалай қолдануды білмейді. Мамандар осындай директ айтып, дабыл қағып жатыр. Өйткені жарнамамен әркімнің кеңесіне сүйеніп, емделудің соңы адам өлімімен аяқталуы мүмкін. Біздің тілшіміз Кәусар Аяпбергенқызы ауруды емдеудің дұрыс жолдарын іздеп көрді. Гүлжазира Байманова 7 жыл оқып, көз майын тауыспай-ақ, дипломсыз-ақ, теріскен демдеудің нағыз маманы болып алды. Өйткені өзін жиі мазалайтын кеселді дәрігерге жүгінбей, сан рет емдеп алған. Ол үшін ауруханаға бару, босқа уақыт кетірумен тең. Дәрігерге барман себебім, ол өзімнің білетін күнделікті қолданатын майыздарды дәрі-дәрмектерді айтатын болғандықтан, мен кезін бұрын барып көрген кезде, сол уақытын өткізбейін деп, уақытын өткізбейін деп, дәрігерге босқа өткізбейін деп, өзім барып аптекадан фармацевтің кеңесі бойынша керекті заттарымды алып емделдім. Бүгінде екінің бірі осындай пікірге берік. Дәрігерге барып, ұзын сонар кезекке тұрғаннан көрі, жүгіріп дәріханаға бара салғанды артық көреді. Сауалнама жүргізіп, оған өзіміздің де көзіміз жетті. Жауап берген 10 адамның жартысынан астамы алдымен дәріханаға барғанды жөн көретінін жасырмады. Бұл санатқа әсіресе денсаулықтан гөрі уақытты ұғынды санайтын жастар жатады. Білеміз, қандай дәрі-дәрмектер бізге керек екен. Көп жылдан бері давление дәрілерін, солар тұмау атқан кезде рекламада жаңа болып жатады, көріп, содан аламыз. Бас ауырғанға аспирин, парацетамол дескі, сондайды аламыз. Атак бала ауырған кезде, налғанда обязательно көрсетеміз қой, первый случай үйінде аптекада болу керек қой. Кісілерден сұраймын. Көп дәрі көп несе дұрыс келе бермейді ғой. Бір жеріңе жақса, бір жеріңе келмейді. Сосын дәрі өте көп. Мамандарды қорқытатынын да нақ осы дәрілердің көптігі. Атауы мен жарнама сайғайлаған кей препараттарды бағасына қарамастан шетелден алғызатындар да бар екен. Бірақ нұсқаусыз қабылдаған дәрі дертке дауа болмаса, амалсыз дәрігерге жүгінуге тура келеді. Тек бұл жолы бәрі асқынған жағдайда. Терапевт өмет жасты бұлайды с осложнением органов дыхания. Асқынулар көбіне тыныш жолдары ауруларымен байланысты. Мәселен, суық десе өз беттерінше апталап дәрі ішеді, болмаса антибиотик дәрілерді қабылдайды. Мәселен, сефазолин. Мұндайдың соңы қайғылы аяқталуы мүмкін. Денсаулық сақтау министрлігі жанындағы дәрілік ақпараттық сараптамалық орталық мамандары да дабыл қағып отыр. Жарнамаланған препараттарға толық сене беруге болмайды. Бір сөзбен айтқанда, өз бетімен емделген адам өз-өзіне ор қазуы мүмкін. Сондықтан ең дұрысы алтын уақытыңызды бөліп, дәрігер кеңесін алғаныңыз жөн. Кәусар Аяпбергенқызы, Марат Құрақов, Адай Әбділдин, 7-ші арна.